Баршаңызға сәлем достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Мен сіздерге бүгін шопинг кезінде ақша үнемдеудің 5 тәсілін айтатын боламын. Видеоның соңына дейін қарап, лайк басуды ұмытпаңыздар. Табысы қанша жерден мол болса да ақшаны ретімен жұмсай алмаған адамның байып кетуі екіталай. Бәрінен бұрын ақша ұқыптылықты ұнатады. Бей берекет шашыла бергеннің берекесі болмайды. Көп ақша табу батырлық, ал оны сақтау ақылдылық. Ал оны үнемдеп жарата білу өнер. Осыған байланысты мен сіздерге бүгін ақша үнемдеудің азық-түлік сатып алған кезде дүкендерде ақшаңыздың бәрін жойып тастамаудың жолдарын айтатын боламын. Мысалы үшін магазинге баратын кезде тойып бару керек. Қарны аш адамның көзі тойымсыз болады. Сондықтан аш қарынға сауда жасаған адамның барлығын сатып алып, тым көп қаражатын жұмсап қояды. Дүкенге баратын болсаңыз, тамақтанып алыңыз, сонда босқа шығындалмайсыз. Дүкенге тек көтеріңгі көңіл күйде барыңыз. Шопинг көңіл күйді көтереді. Бұл белгілі ереже. Бірақ қалтаңызды қағады. Сол себепті көңіл күйіңіз болмай тұрса, сауда жасаудан бас тартыңыз. Кітап оқыңыз, саябақта серуендеңіз, сүйікті киноңызды қараңыз. Әйтеуір шығынға батырмайтын тәсілдермен өзіңізді жұбатыңыз. Шопинг аса қажет болмаса, кейінге қала тұрсын. Үйден шығарда тізім жасаңыз. Керек заттардың тізімін үйден шықпай тұрып тізіп жазып алыңыз. Өйткені дүкенге әсіресе супермаркеттерге барғанда тауардың көптігі сондай, сіз өзіңізге ненің қажет екенін білуге болады. Саудагерлердің айласы таусылмайтынын ескеріңіз. Екеуін сатып алда үшіншісі тегін деген жарнамаларға алданып қалып, сізде артық жоспарланған ақшадан біршама артығын жұмсап қойыңыз мүмкін. Егер өзіңізге нақты керек затты жазып алсаңыз, бір жағынан ақшаға үнем болады, екінші жағынан дүкенге не алу керек еді деп ойланып, уақытыңызды босқа жоғалтпайсыз. Супермаркетті аралаған кезде төменгі сөреде тұрған заттарға назар аударыңыз. Бұл ереже қулық болады. Адамдар көбінесе өзінің көзінің деңгейінде тұрған заттарға ғана сатып алады. Ал төмен сөреде тұрған заттар назардан тыс қалып жатады. Осы орайда сіз білмеген бір айла бар. Ол көзіңіздің деңгейінде ғана орналасқан тауарды қымбат болады, ал төменгі сөреде тұрғандар арзанырақ болады. Сонымен қатар супермаркетке кірген кезде де қолыңызға арба емес, себет алып алыңыз, пакетик. Сіз не ұрлым көп зат сатып алсаңыз, сол ұрлым дүкенге пайдалы болмақ. Арба сөзсіз сүйреген ыңғайлы болғанымен қалтаңызға өте қауіпті. Себет ауырлай бастағанда адамдар еріксіз кассаға қарай жақындай бастайды екен. Осы ережені ұстансаңыз, сіз аса қажет емес қатарларды аралап, көзге түскен бәрін сатып алудан алшақтайсыз. Егер бұл канал ұнаса, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыз. Сіз өз ақшаңызды қалай үнемдейсіз? Комментарийға өз ойыңызды жаза кетіңіз, маған да қызық.